Барлықтарыңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен өте дәмді болып шығатын тефтелилер дайындаймыз. Ол үшін бізге тартылған ет, жартылай пісқан немесе толық пісқан күріш, сарымсақ, пияз, жұмыртқа және тұз бұрыш қажет болады. Пияз бен сарымсағымызды жақсылап ұсақтап турап аламыз. Енді тартылған етіміздің үстіне күріш, сарымсақ, пияз, жұмыртқа және тұз бұрышымызды салып жақсылап араластырып аламыз. Ыдысқа ұнымызды дайындап қоямыз. Енді видеода көрсетілгендей қолымызды сулап отырып, осылайынан домалақтап тефтелилерімізді дайындайтын боламыз. Енді тефтелилерімізді ұнға аунатып дайындап қоямыз. Дайын болған тефтелилерімізді қызып тұрған майға салып, қуырып шығамыз. Алдымен бір жағын қуырып аламыз, одан кейін айналдырып, жақсылап екінші жағында қуырып аламыз. Видеода көрсетілгендей, қырын жақтарын да осылайынан қызартып қуырып алуларыңызға болады. Барлық тефтелилерімізді осылайынан қуырып аламыз. Осылайынан қызарып, дайын болған тефтелилерімізді бөлек ыдысқа салып қоямыз. Енді сәбізді үккіштен өткізіп аламыз. Сосын пиязымызды ұсақтап турап, қызып тұрған майға жақсылап қуырамыз. Өз қалауларыңыз бойынша кез келген дәмдеуіштерді сала берсеңіздер болады. Мен тұз бен томат пастасын ғана салып, жақсылап араластырып алдым. Енді қайнаған суымызды құйып, араластырып, 5 минуттай қайнатып аламыз. Артынан ас көкті, одан кейін тефтелилерімізді жақсылап салып аламыз. Енді қақпағын жауып, орташа отта шамамен 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Осындай әдемі, дәмді тефтелилеріміз дайын болды. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Міндетті түрде каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.